Мен никогда қызбен жүрген жоқпын. Никогда. Сіз қателесіп тұрсыз. Жынсың ба сен деген? Қыздар перчатка сияқты ауыстырасың ғой. Не, қателеспеңіз сіз. Менде тек бір перчатка. И то медицинский. Сен неғып сіз болып тұрсың? Артыңа қарашы. Сен өзің артыңа қара. Дәл қазір просто артыңа қарашы. Ал қарадым ал. Көрдің бе? Сразу айтпайсың ба? Артыңа қойды. Hello. How are you? Мен Айсұлуға бәрін айтып беремін. Жан, жан, жан. Тоқташы. Алло, Айслу, этот Санжар тебя обманывал. Он не снимает никакое кино в Америке. Он сейчас здесь стоит, передо мной, в Алматы. Айттым ғой, менің телефоным деймін. Айсұлу деген жеңгешке звондап қойдым. Мадина. Иә, менікі дұрыс емес. Бірақ сен айтсаң, оған ауыр тиеді. Мен бәрін өзім түсіндіремін. 2 аптадан кейін келеді. Бәрі шындықты айтамын. Қайдағы 2 апта? Ол Лондондағы стажировкасын Америкаға ауыстырып, сен үшін ұшып барды. Ал сен ол үшін ұшып бара алмайсың ба? Америкаға ма? Иә. Мадина, дұрыс айтасың. Америка артынан барам да, барлығын өзім түсіндіремін. Жахан, сен билетке ақша бере тұрасың ба? Сосын қайтарам. Қалықтап жүремін бүкіл жерде айнала: Дубай, Мәскеу, Лондон, Париж, Астана, Махай қала. Брат, Америкаға билет қымбат қой. 2 апта күтшейші. Енді екеуің ақша санап отырасыңдар ма? Или мен Айсұлуға звондай берейін бе? Қалай ойлайсың, аға?